Әлемді кино сыншыларды мойындатқан «Айка» фильмі Петропавлда. Ресейлік режиссер Сергей Дворцевой мен жерлесіміз үздік актрис атанған Самал Еслямованың 6 жыл бойы еңбек еткен туындысы прокатқа шықты. Қырғыз қызының қиын тағдыры туралы баяндалатын картинаны тамашалауға жерлестеріміз көптеп жиылды. Кинопремьераны бізде алғашқылардың бірі болып тамашалап қайттық. Қазақстан кинотеатрына жиналғандардың қарасы қалың, себебі теріскейліктердің назарына бүгіннен бастап әлемге әйгілі «Айка» кинокартинасы ұсынылмақ. Туынды 71-ші халықаралық Кан фестивалінде жоғары бағаға ие болған. Мұндай жүлдені бұрын соңда талғам мен талабы жоғары қазылар алқасы ТМД елдерінен шыққан бірде бір фильмге бермепті. Сергей Дворцевойдың еңбегі көрерменге «Айка» атты қырғыз қызының Мәскеудегі қиыншылыққа толы өмірін баяндайды. Бұл хикаямен Самал Еслямованың әпкесі Аягөз Сатина танысып үлгеріпті. Айтуынша, сіңлісінің актерлік шеберлігіне әрдайым тәнті болады екен. Қазақ батырлары деген киноға түскенде Қарасай батырдың анасы болып, сондағы сөйлеп атқан несі рөлі ұнады маған, сөздері ана ретінде. Дегенмен енді өзі шынайы ана болғанын қалаймын. Міне тура 15 жыл бұрын құрылған кинодуэтте келді. Ресейлік режиссер Сергей Дворцевой мен үздік актриса атанған Самал Еслямованың алғашқы жұмысы «Тюльпан» кинокартинасы. Бұл теріскейлік нәзік жандының кино әлеміне жасаған алғашқы қадамы. Когда я делал еще первый фильм «Тюльпан», я... «Тюльпан» фильмін түсіру үшін біз актерлерді іздегенде менің көмекшілерім Петропавлға барып, Самалды видеоға түсіріп әкеліпті. Бір көргенден-ақ маған қажет актрисаны тапқанымды түсіндім. Режиссерді өзіне тән ішкі түйсік болады. Самалдың айтқан жауаптары қараған көзқарасынан сездім. Танысып жұмыс істей бастағанда оның табандылығын, жауапкершілігі мен талантын көрдім. Ол өзінің жасап жатқан дүниесіне бар жанын салады. Режиссердің атап өткен қасиеттерін Самал «Айка» киносын жасағанда да көрсете білді. 6 жылға созылған түсірілім барысында актриса сол қалпы қалуы қажет еді. 1 грамм салмақ қосуға да, арықтауға да болмайды. Бұл нәзік жандының мойнына түскен жалғыз ауыртпашылық емес. Оны киноны тамашалау барысында да түсінуге болады. Самал Еслямованың кино әлемінде жүргеніне биыл 15 жыл толады екен. Осы уақыт ішінде оның қатысуымен түсірілген «Тюльпан» мен «Айка» фильмдері әлемнің түкпір-түкпірінде көрсетілді. Алайда актрисаның бүгінгі көрермендері мүлдем басқа, ерекше. Залда нәзік жандының туған туыстары, достары, сыныптастары мен мұғалімдері отыр. Петропавлда менің елімде, яғни туған туысқандарыма бірінші көрсетілім. Өте айрықша көрсетілім. Оңай емес, 6 жыл жұмыс істеу. Бірақ енді осы жұмысты бастағаннан кейін басқа амал болған жоқ, тек қана болмағанда ешқандай амал қарастырылған жоқ, әрине тек қана алға, тек қана сол жұмысты бітіру керек болды. Әрине ол маған қызықты жұмыс болды. Далада қар жауып тұр, тезірек кино түсіру керек. Бұл «Айка» туындысын жасаған өнер адамдарының арасында бүгінде қалжыңға айналған сөздер. Ал осыдан бірнеше жыл бұрын бұл таптырмас мүмкіндік ретінде қарастырылған екен. Фильмнің 6 жыл бойы түсірілгені де сондықтан картинаны жасау үшін қыс мезгілімен жауып тұрған қар, боран қажет болыпты. Ал мұндай ауа райы Мәскеуде де жиі бола бермейтін көрінеді. Дегенмен ұзақ уақыт бойы жасалған көркем драманың нәтижесі де тұрарлық туынды кез келген адамға ой тастап, өмірге деген көзқарасын өзгертпек. Режиссердің көздеген басты мақсаты да осы. История, которую я узнал. Мен бұқаралық ақпарат құралдарынан 200-ден астам қырғыз әйелінің Мәскеудегі перзентханада бауыр еті балаларынан бас тартқаны туралы білдім. Мен өзім Қазақстаннанмын. Азия елдеріндегі нәзік жандылардың балаларға деген махаббатының ерекше екенін жақсы білемін. Сондықтан естігенде қатты таңдандым. Әйелдердің мұндай қадамға неліктен барғанын қазбалай бастадым. Кейін қырғыз қызының өмірі туралы кино түсіру қажеттігін түсіндім. Жерлестеріміздің көркем драманы Қазақстан кинотеатрында тамашалау мүмкіндігі бар. Фильмді көрсету ақпан айының 27-сіне дейін жалғасады. Кино ұнады бірінші минуттан бастап, сондай аянышты. Өте ойымдан сол басқа жақта жүрген бала. Тамаша фильм, біздің өзіміз жерлесіміз Самал Еслямова, өзің жаңағы енді қарапайым адам ғой. Осы фильмде өзінің басқа жақ қырынан көрсетті, өзінің профессионализмін көрсетті. Шеберлігін қаншама қандай жұмысы көп жұмыс жасалыпты. Эльмира Сыдуақасова, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна.